Гаеплилер жасасын оларға тиеш Красный ключ бестесіндегі тоқталышны жимергеннер. Шекер шегіндер жетіштірілешек Түбенкама районында яңа агроферма ашылды. Босқыш соты болды, ердем ет. Гагарин урамындағы мешітте яңа акция стартылды. НТР каналында яңалықтар программасының жұмға шығарылышы студияда сіздің үшін Альбина Валиева шлем. Есенсіз. Красный ключ бестесіндегі тоқталышны ватқанлар ешірін камера білен түшілген кадрларда көрінгенше есірік кішілер яңа плиттелер оша тұныш қына өте алмай. Оларның қолары қышып тұра. Сіз оңайынан плиттенің бірсі 900 сум тұра. Шуңа көре бұй яман ішіні башқарған вандалар өз жазасын олашақ. Белгілі болғанша бірінші кіші енді қолға алынған. Дома митебес узы барушы күн Түбенкам шахар хам районында нинди вақиғалар білен исте қолды. Оларының қой бірлеріне қысқайшы көзеті олдағы материалды. Балылар қотнашында келіп шыққан юл транспорт фойшығаларын кесеті мақсатынан Түбенкамда иқтибар балылар акция создырыла. Сынғы ой ішінде шахарды 8 авария шырағы тіркелді. Онда 9 сабы түрлі дәрежедегі тенжерақтылар олды. Бұл хақта Юхиди бинасында озған пресс-конференцияда хабар еттілер. Түбенкама районында яңа агроферма ашылды. Ол Шүремет ауылы янында орнашқан. Береде шекер шегіндір өстірілешек. Барлық жауаплықны Зәй шекер заводы өз істін алды. Хәзір мұнда 100 миллион сумлық заманша техника сатып алынды. Береде елға 4 тоннаға қадар шегіндір өстіру планаштырылған. Бүгінгі күнде қырлар ішкертілі. Машина жүртушілер күш сынашты Түбенкамда хүнәрі бойынша ең яқшы деп отылған бейгі ұзды. Әлігі конкурста 25 жүртуші қатнашты. Теоретик этапта юл харекеті қоғидалары бойынша бөлім текшірілісі, екінші этапта автомобиль білен емін идәрі айту негізлеріне бейе берілді. НТР телекомпаниясы Руслан білен бірлікте хайрия проектін дауам ете. Бұйылы сіздің ердеміңізге бір ешлік Яна Павлова мұқтаж. Қышық ерек ауру білен інтеген. Қазір сабыйға ошығыш рәуіште операция сырға керек. Мұның үшін зұр көлемді оқша тәлеп етілі. Яныға ердем етірге тілесегіз, 5541 номерна дети сөзім язып, СМС хабар жіберігіз. Оның бейесі 75 сум. Мешітке ердем керек Гагарин урамындағы иман йыртында ішкі ішлер енді тулысынша тәмамланды диярлік. Хазір үшінші мәхәледе кіру юлын ремонтлау қала. Бұл ішіні башқару үшін береді Олақ йыртына 50 басқыш деп есімленген акция старталды. Темының давамын алдағы материалды. Әкрем Гереев Олақ йыртына 50 босқыш акциясын бошлап жіберуші. Шәһәрдәш мәшіттегі босқышларының бірсін 3000-ге сатып алып, иман йырты түзілішіне өз үлешін кіртті. Менә бұл менің де яхшы акция деп ойлаймын енді. Біз бетінде барыбыздың да Аллаһа тағала қаршында борышлыбыз. Біздің ұмтылышымыз Аллаһтың жәннатына ерішу. Шұның үшін тағын да шұндай кішілер табылыр әлі, шушы басқышларын түзірге үлеш күртушілер табылыр әлі деген ниет білен яшейбіз, иншалла. Яңа мәшіт ішіклері ресми рәуіште ашылмаса да, мүсілмен қардашлар біріде күтіп алынған қонақлар. Діни йұртта дайыми рәуіште мәжілісләр, никах, оқу, есім, қушу көбік мәресімнер ұйыштырыла. Тек бұл мәшіт толысынша әзір деген сөз түгіл, иман йұрты ішік алдын түзіклендіру үшін ақша керек. Шуңа көре мәшіт ақсақалары тәқдимі білен Аллаһ йұртына 50 басқыш акциясы иғлан етілді. Бұл Аллаһқа яқынаю үшін тағын бір адам. Акция турында ішітіп келіп, Өзім үшін түгіл мен әменім әнем 2 ел вафат болған еді. Әнем рухына дейіп бір басқыш сатып алырға ниетлем. Міне ертегісі күнге мен ол ақшаны кіртіп салырға ойладым. Изгі ғамәлді мәді ердем қылырға түлеушілер үшін түзіліп келші мәхәледі 42-92-29 телефоны үшіліп келе. Әйдегіз үшуші сауаплы үшіні біргелі бошқарайық. Сабылашыр алдынан тағын бір мәғлімет, 1 сентябр ел күні болуына қорамастан яңалықлар программасы өз үшін дәуам етешек. Бізіне қорарға ұнытмағыз. Бүгінге мінашылар, барығызға дамышылар тіләп, мен Альбина Валиева сіздің білен сабылашам, яларыз көңілі хәм файдалы ұссын.
Татарстан синоптикары фаразлауынша иртеге 30 август күнді Түбән Камада омашынушан болоту хала. Яңғыр яуы ихтимал. Күндіз температура 16-17, түнле 13 градусқа қадар жылы болашақ. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 746 мм тәшкелейді. Хауының шауыштырмаша домалығы 80%. Жел күн батыштан секундына 3 метр тезлікті.